Мінекей, құрметті оқырмандар, біз Өзбекстаннан Қазақстанға келдік, яғни Шымкент қаласына. Шымкент қаласындағы City Строй корпорациясының City Tex өнімдерін Leading Force Company өнімдерімен, яғни қаптармен қаптап жатыр. Ал соны кетіп сіздерге көрсетейік. Мынау тұрған бұл цех, бұл жерде құрғақ қоспаларды шығарады. Яғни Leading Force Company өнімдерінің қаптарын осы жерде пайдаланып жатыр. Егер де сіздің қандай да бір цехіңіз болса, осындай құрғақ қоспаларды шығаратын болсаңыздар, Leading Force Company компаниясымен жұмыс жасауға сіздерді шақырамыз. Leading Force компаниясынан біз мына City Строй корпорациясы қапшық өнімдерін осы жердегі Қазақстандағы өкілдерінен қапшықтарын алып жатырмыз. Біздің шығарып атқан продукциямыз мынау құрғақ қоспалары, шпаклевка, штукатурка, кафельный клей, наливной пол, газоблок клея, соны қаптайтын қаптарын Leading Force компаниясынан алып жатырмыз, Өзбекстанның. Өзім мен осы корпорация City Стройдың производственный директорымын. Фамилиям Аққұлов, атым Дәрібай. Осы Қазақстанда өкілдерімен біз жұмыс істесіп жатырмыз, Өзбекстанның Leading Force компаниясының өкілдерімен. Мен Leading Force Company Қазақстандағы ресми өкілі Есім Сұлтан. Тапсырыс беретін болсаңыздар, төмендегі нөмірге хабарласыңыздар және Instagram парақшасына тіркеліп кетіңіздер. Өздеріңіз көріп тұрғанда City Строй корпорациясының City Tex өнімдерін біз жеткізген мына қапшықтарға қаптап өз өнімдерін шығарып жатыр. Мына құрғақ қоспалар шпаклевка 2 в 1 дегені осы жаңағы Leading Force-тың қапшықтарына қаптап атқанымыз. Мына гипсовый штукатурка. Бұлардың бәрі осы Leading Force-тың қапшықтарына қапталып атқан заттар. Сапасы жақсы. Мына шығып, мына заттар кафельный клей. Сіздер не өндіресіздер жалпы? Жалпы біз құрғақ қоспаларын өндіреміз. Атап өткенде наливной пол, кафельный клей, клей газоблок, пеноблок, газоблоктың клейін, штукатурка. Енді штукатурканы нелер ротбунд дейді ғой, бізде сол ротбундқа турлап шығарып атқан штукатуркаларымыз. Одан кейін шпаклевка дейді, 2 в 1. Біздікінен кейін финиш жағудың қажеті жоқ. Қашаннан бері жұмыс жасап жатсыздар? Біз жұмысты 3 жыл болды жасап жатқанымызға. Көбінесе бұл шығарып атқан өнімдеріміз өз строительный компанияларымыз қолданып, осы Қазақстанда Шымкенттегі салынып атқан үйлерге қолданып жатырмыз.